Сәлем достар, мен қазір ғана правамды алып, практикалық экзаменнен өтіп келдім. Бүгін мен үшін ең бір уайымдаған, ең бір қорыққан және ең бір қуанған күндер болды. Менің бүгінгі күнім прям сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Мен права алдым. Вот, достар, бүгін мен сондай бір пайдалы ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Қалай права аламыз, бірінші реттен ақ өзіміз тапсырып. Бұл туралы мен интернеттен іздеген кезде өте көп әртүрлі ақпарат таптым, бірақ барлығы орыс тілінде болды. Сондықтан мен бүгін осылай қазақ тілінде өзімнің историямен бөліскім келіп отыр. Бірінші кезекте мен 4 август күні автошколаға жазылып, сол күні сабақ басталды. 1 ай бойы біз теория өттік. Дальше 1,5 ай бізге практикалық дайындыққа уақыт берілді. Примерно сентябрьден бастап 60 күнге бізге ПДД тестке доступ берілді. Қазір білесіздер ме, автошколада 2,5 ай оқу керек, соның сертификатын алу керек, 0,73 медицинский справка керек. Вот, сосын удостагыңыз керек, және де сіздің тұрғылықты тұратын мекенжайыңыз болу керек. Бұны сізге автошкола сабақтың бірінші сабағында түсіндіріп береді. Дальше мен не істедім? Примерно осы 1 ай теория өткеннен кейін менде машина айдау, машина деген не вообще мүлдем түсінік болған жоқ. Сол сабақтарға барған кезде менде түсінік қалыптасты. Мен ең алғаш рет машина деген нәрсені түсіндім, ережелерді түсіндім да. Бізге ПДД книжкасы берілді. Плюс сабақта мен конспект жазып отырдым. Яғни мен сол екеуі бойынша дайындалдым. Плюс ПДД, яғни жаңа берілген доступ бойынша дайындалдым. Дәл сол 100% сол сұрақтар келеді. Сондықтан сол ПДД тест, яғни ПДД-ның приложениесін алсаңыз болады, білмеймін, автошкола беретін шығар, может быть. Сол арқылы дайындалсаңыз болады. Мен қазір параққа жазып алып отыр, міне содан қарап сіздерге максимально ешқандай бір моментті жіберіп алмай айтып түсіндіргім келіп отыр. Вот, бірінші кезекте сол ПДД книжкасы арқылы дайындалдым. Мен шын айтамын, оны оқыған да жоқпын. Мен только ережелер тұр ғой. Главный бізге мынандай моменттерді оқисыңдар деді. Сол моменттерді қарап шықтым. Плюс суреттер тұрады. Яғни знактар, дорожный знактар, соларды ғана бір қарап шықтым, болды. Дальше маған көмектескен сол конспектті бір қайталап оқыдым. Дальше ПДД тестпен күнделікті отырып дайындалып алдым. 1,5 ай бойы мен экзамен тапсырамға дейін прям қай уақытта мен боспын, либо бос уақыт болмаса арнайы уақыт бөлемді, сол теорияға дайындаламын отырып алып. Бастапқы кезде мен 25, 20, 29 жинайтын. Мен өте аламын ба деп уайымдайтын да. Потом күнде тапсыра берген сайын сен уже жаймен көтеріле бастайды, запоминать ете бастайды, миың қабылдай бастайды, көзің үйрене бастайды. Бірақ осы ПДД тесті дайындық бойынша мен сіздерге мынандай бір кеңес айтатын едім. ПДД тесті күнделікті аша бересіздер, бірақтан ол жерде сізде только 40 сұраққа дейін дайындалуға болады. Спецсоның кәдімгі версиясы бойынша 40 сұрақпен тапсырсаңыз болады. Экзамен версиясында, либо болмасам общий общий бетті ашасыздар да, сол жерден каждый бөлімді таңдап аласыздар. Менде мысалы сол бойынша список бар арнайы. Қай бөлімде қанша сұрақтар бар? Примерно общий 1500 сұрақ деп алсақ, қай бөлімде қанша сұрақ бар? Примерно мен енді 100 сұраққа дейін таңдап аламын да, солмен дайындалып жүрдім. 100 сұраққа дейін таңдап аламын, солмен дайындаламын. Кейбір сұрақтар 5 болуы мүмкін, 20 болуы мүмкін, 30, 40, 80-ге дейін, 60-ға дейін ғана болуы мүмкін. Кейбір сұрақтар вообще 100-ден көп та, кейбір бөлімдердікі. Дайындалған кезде міндетті түрде мен ошибкаларымды скриншоттап отырдым, чтобы соны тағы да қайталау үшін. Еще олар тоже саған ол сұрақтарды қайтадан жіберіп отырады, работа с ошибками деген бөлімде. Сол арқылы тоже сен ошибкалармен жұмыс жасай аласың. Одан бөлек мен каждый сұрақтарды жаттап отырған жоқпын. Өйткені экзаменде олардың реттері, сұрақтардың реттері алмасып келеді. Ретімен жаттамаймыз. Какой-то сол жердегі сөзбен, мен мысалы орыс тілін таңдадым, маған сол удобно болды. Қазақша тапсырып көрдім, мен түсінген жоқпын, шын айтамын. Сізге қалай удобно, орысша, қазақша соны таңдап аласыз да. Сол жердегі бойынша жаттайсыз. Примерно ассоциация арқылы, сурет арқылы деген сияқты. Мен солай жаттап алдым. Бірінші моментте. Одан кейін максимально көп тақырыптарды түсіну керексіз. Мысалы, дорожный знактар бойынша, медициналық сұрақтар бойынша, маневр жасау бойынша сіз түсініп алу керексіз да. Кейбір сұрақтарды жаттау керексіз, прямо отырып алып. Өйткені ол сұрақтар, мен мысалы кейбір сұрақтар мүлдем түсінген жоқпын. Сондықтан кейбіреулерін жаттадым реально отырып алып. Дальше кейбір сұрақтар шатастырылып келеді да. Оларда не істейміз? Кейбір сұрақтар шатастырады ғой, олардың түсіндірмесі керек болады. Либо өзіңіздің автошколадағы инструктордан сұрайсыз, не болмасам, кәдімгі тиктокта түрлі инструкторлар прямой эфирде отырады, либо просто тиктоктардан салып отырады. Как сдать теоретический экзамен, права,
практика деп іздей берсеңіз 1,45 миллион инструкторлар шығады, который солардың түсіндірмесін беріп отырады. Каждый сұрақтың дұрыс жауабын, неге ол дұрыс, барлығын түсіндіріп беріп отырады. Солай сізде түсінік қалыптасады. Солай сіз түсіне аласыз. Екінші момент, оны түсіну үшін астында объяснение беріп қояды. Мысалы, сен ошибка жасадың ба, либо дұрыс белгіледің ба, все равно астында не үшін бұл сұрақтың жауабы осындай екендігіне түсіндірме беріп қояды. Соны міндетті түрде оқып отырыңыз каждый сұрақ бойынша. Маған сол өте қатты көмектесті. Яғни бірінші кезекте мен не істедім? Күнде дайындалып отырдым. ПДД тестте дайындалған кезде общий 100 сұраққа қойып дайындалдым. Одан кейін максимально кейбір бөлімдерді түсініп алуға тырыстым. Кейбіреулерін ассоциация арқылы, суреттер арқылы, сөздер арқылы жаттап алуға тырыстым. Және кейбір түсінбеген шатастыратын сұрақтардың түсіндірмелерін жаңағы инструктор арқылы біліп отырдым. Скриндап отырамыз, міндетті түрде қателіктерімізді скриндап отырамыз, және ретімен жаттамаймыз, өйткені реті алмасып келеді деп жаңа айттым. Менде жалпы ПДД-да қай бөлімде қанша сұрақ бар туралы, әр бөлімде қанша сұрақ бар туралы мен заметкеге жазып, сонымен галочка болғанша қайталай бердім. Мысалы, пассажирлердің обязанностьтары деген бөлім болса, сол бойынша мен сол 7 сұрақтың 7-еуіне толыққанда жауап бермегенше қайталай беремін. Бір рет тапсырып көремін, 6 алып қалдым ба, все. Бірнеше бөлімдерді қайталап келген соң анаған обратно қайтамын, чтобы мен миым навсегда сол моменттерді жаттап алу үшін. Дәл осылай мен экзамен тапсыратын күнге дейін солай дайындалып отырмын. Соңында примерно соңғы күндерде 38, 39, 40 жинап жүрдім. Дәл осы 38, 39, 40 алғанға дейін дайындаласыз, дәл солай теорияға бара бересіз уже. Если қаласаңыздар, мен сіздерге сол өзімнің конспектімен сол каждый бөлімдегі сұрақтар саны бойынша жібере аламын. Бірақтан әрбір ай бойынша сұрақтар жаңарып отыруы мүмкін. Яғни жаңарып отыру дегенде жаңа сұрақтар қосылуы мүмкін. Сондай бір моменттер ескерулеріңіз керек. Өйткені мен дайындалып жүрген бастапқы айда болмаған сұрақтар келесі айда қосылды деген сияқты. Келесі момент менің теориялық моменттерді жақсы түсінуіме көмектескен практика. Мен жалпы автошкола бізге 3 мүмкіндік берді. Біріншісін біз парковкада өттік. Сол жақта целый машинаны чувствовать етіп, бұрылыстарды, разворотты үйрендік. Келесі күні мен қалаға алдым, одан кейін автодромға алдым. Сосын дальше мен еще тағада қалаға 4 рет алдым. Мен қалада айдап, ананың кайфын сезінгім келді. Мен қорқтым, машинада қорыққаным үшін ғана мен до конца созып жүрдім. Әйтеуір жазылмай автошколаға в целом машина айдауға. Бірақтан, наконец-то, екінші қалаға айдаған күні инструкторым отырды, давай айда, все, деп бәрін айтты, и мен істедім, дәл солай айдап кеттім. И мен қорқынышым жаймен кетті. Ең алғашқы машинаға отырып, мен өзім мынаны оталдырған кездегі қорқынышты вообще айта алмаймын, да? Ол практика бойынша, давайте мен сіздерге келесі бөлімде айтып өтейін, өйткені бір теорияның өзі де өте қиын. Өте қиын деп қиындатпай қойыңдаршы. Өте қиын емес, просто дайындық керек, дайындық керек. Қатты қорқудың қажеті жоқ, уайымдаудың қажеті жоқ. Одан өтесіздер, ты сможешь деген нәрсе бар ғой. Маған жалпы сол практика қатты көмектесті. Қалада 4 рет, 5 рет айдадым ба, знактармен жүріп, ары-бері жасаған кезде бір маневрлар арқылы, дорожный знактар арқылы тест тапсырып отқан кезде, деп мен сол моменттерді вспоминать етіп отырдым. Так, мына жерде былай тапсырған едім ғой, мынаны былай тапсырған едім ғой, так, мына жерде былай айдадым ғой, былай бұрылдым ғой деген моменттерді еске алып отырдым. Сондықтан маған практикалық экзамен өте қатты көмектесті. Енді все, сен ПДД тесттің бәрін дайындалдың, сен дайынсың, Енді тестке жазылу керекпіз. Соның приложениесін тартып аламыз, спецсон бөліміне кіреміз, первичное получение дегенді басып, номер заявки аласыз. Дәл сол номер заявки бойынша теоретический экзаменге жазыласыз, датасын белгілейсіз, автомат па механика ма қаласын бәрін таңдап аласыз. Сол бойынша 14-14 сізге сообщение келеді. Сол сообщение бойынша сіз белгілеген күні экзаменге барасыз. Шеттерінен өздері уақыт бойынша шақырып отырады. Обязательно наушник жоқ па, телефон жоқ па, бәрін тексеріп өткізеді. Ол жерде камера тұрады, микрофоныңыз қосылып тұрады, сіздің экраныңыз жаңағы системаларына қосылып тұрады. Енді осы жерде бір момент бар. Иногда бывает, как у меня. Мен ең алғашқы теориялық экзаменге 28 күні бардым. Бірақ өкінішке орай мен тапсырған жоқпын. Қалай? Менің компьютерімде микрофон істеген жоқ. Микрофон істемеген үшін мен әлі иінімді тердім. Дальше олар тексереді, сенің зрениеңді тексеретін бір кішкентай 3-4 сұрақпен тест береді, осын көріп тұрсың ба деген сияқты. Оған жетпей жатып,
менде микрофон істемейді, системаға компьютер қосылмай тұр деп бізде 3 қызды шығарып жіберді. Бізде попытка жоғалған жоқ, бірақ сол күнді экзаменді тапсыра алмадық та, қайтадан жазылу керек болды. Яғни қайтадан қалай жазылдық? 24 сағатты күтесің да, келесі күні жазыласың. Әрине мен уже уақыт шегерілді, уже 31 октябрьге өтіп кеттім да, қайтадан бардым. Мен сол бірінші күні жаңағы система кеткен кезде мен қатты паниковать еттім. Менің попыткам кетіп қалды. Келесі жолы тапсыра алмай қалсам не болады? Мен жыладым до того. Это несправедливо. Мен ең алғаш келіп алдым, сонша дайындалдым. Еще келіп мен система істемеді. Можно было хотя бы тапсыртуға. Хорошо, если бы мен тапсыра алмай құласам мақұл екен. Неге менен вина болмаса да мен тапсырмай кетіп баратын деп мен жыладым, честно. Мен қатты эмоциональный адаммын, и ана момент мен көтере алған жоқпын просто. Бірақ мен білесіздер ма, бір нәрсені түсіндім да, мен осындай роликті мен андай сенім болды да, менде білмеймін, бір үміт болды ше. С первого раза мен правамды алам да, осындай ролик түсіріп адамдарға максимально бір қазақ тілінде польза бергім келеді. Яғни қазақ тілінде өзім аудиторияға пайдалы болғым келеді деген бір ой болды, и сонымен бөлісетін сәтімді күтіп жүрдім да, қалай бірінші реттен право аламыз деген. Кажется, осы нәрсе менің басымда болу керек болды, чтобы сіздерге айту үшін. Чтобы и такое бывает. И практикалық экзаменде де ондай нәрсе болады екен, оказывается. И практикалық экзаменде де сенің системаң істемей қалуы да мүмкін да, сен соған просто дайын болу керексің. Мен папам айтпақшы, қандай результат болмаса да шүкір етеміз, сабыр етеміз. Бірақ мен ол күні сабыр ете алған жоқпын никак. Бірақ альхамдулилля, одан кейінгі күні 30 бәле қайт тапсырған кезде 40-тан 39 жинадым. Мен қатып отырасың былай өйтіп. Көзіңді жыбырлатсаң, анау бірдеңе деп қалады. Басыңды қимылдатсаң, анау бірдеңе деп қалады. Сондықтан қатып отырдым, 40 сұрақ тық. Потом тексеріп алуға болады, бірақ мен бір вопросный моменттерді ғана тексеріп алдым да, қалғандарын бәрін дұрыс белгіледім деп өттім, и жауап шықты сразу 39-40, все, өттіңіз. Примерно бір 10-15 минут күттім. Дальше қайтадан сол спецсонға кіріп приложениесіне практикалық экзаменге жазылдым. Ең басты айтатыным, қатты уайымдамаңыздар, қатты қорықпаңыздар. Уайымдаған сен бүкіл жаттаған миыңдағы сұрақтардың жауаптарын ұмытып қаласың. Вообще уайымдаудың қажеті жоқ. Все, бәрі оңай. Сол ПДД-дағы бүкіл 100% сол келеді, сол сұрақтар келеді. Максимально дайындалсаңыз, все, мен дайынмын, бұйырса, все, аламын деп уайымдамай, қорықпай кіру керек. Сосын ешқандай телефон, ондай нәрсені бәрін алып тастайсыздар, бәрін қойып кетесіздер. Удостоверениеңізді алып аласыздар, спецсонға жаңағы көрсетілген адрес бойынша барып, удачно тапсыруға тырысасыздар ғой енді. Енді арасында система істемей қалады деген момент болмаса, бірақ өзіңіздің күшіңізбен ала аласыз негізі. Андай өтірік екен, что құлатып тастайды, болмай қалады деген, главный өзіңе сенімді болу керек екенсің. Мен теориялық экзаменнен солай өттім, 40-тан 39 жинап, өте қатты қуандым. Одан кейін енді практикалық экзаменге келеміз. Ол енді вообще, ол шынымен қиындау енді. Оған реально автодромға барып дайындық керек. Оған реально машинаны хоть капля чувствовать ету керек екен. Енді ол туралы мен де осындай жазып алып дайындап айтпасам, мен не кажется, мен ұмытып кетемін да, какой-то бір моменттерін. Сондықтан мен максимально полезный болу үшін, максимально барлығын айтып көрсетейін деген үшін осылай жазып алдым барлығын. Менің бұл историям, менің бұл эмоцияларынан, менің бір осындай бір бөлісейінші, пайдалы болайыншы. Қазақ тілінде осы жүргізу куәлігін алу туралы видео шықсыншы деген бір ниетте өзім историяммен бөлісіп отырмыз. Сіздерге пайдалы болатынына сенімдімін. Құдай қаласа жұғысты болсын, 40-тан 40 алыңыздар. Одан кейін практикалық экзаменде 0 штрафной балмен өтіңіздер. Өйткені мен практикалық экзаменде 0 штрафной балмен өттім. И вот правамды алдым. Блин, это так рада. Мен ойлаған сайын прям қатты. Мен қазір білесіздер ме, 1,5 ай бойы машинаны дворда айналып жүре беріп, мен до того шаршап кеткенмін. И я так хотела прям тезірек правамды алайыншы деген, өте қатты прям. И альхамдулилля, мен қатты қуанып отырмын қазір, что мен правамды алдым. И осы роликті түсіріп жатырмын, өзім ниет еткендей. Ой, алып кетіңіздер, жұғысты болсын, алыңыздар. Көлікті болыңыздар. Праваларыңызды алыңыздар.
Құдай қаласа келесі бөлімде кездескенше, келесі бөлімде біз теориялық экзамен туралы айтатын боламыз. Кеттік.